Сәлеметсіздер ме балалар? Көңіл күйлерің қалай? Жақсы, отырамыз. Бүгінгі сабағымыз ерекше сабақ болғалы отыр. Себебі біз жыл бойы жинаған теориялық білімімізді бүгін іс тәжірибе жүзінде көрсетеміз. Яғни сендердің шеберліктерің, біліктіліктерің, алғырлықтарыңды бүгін сабақта шыңдайтын боласыңдар. Әдеттегідей біз Блум таксономиясының негізіне құрылған сабақ жоспарымыздың негізінде өтетін боламыз. Блумның неше кезеңі бар еді, балалар? Рет-ретмен айта аламыз ба біз? 6 кезеңі бар. Жақсы. Бірінші кезең. Жақсы. Екінші кезең. Үшінші кезең. Төртінші. Бесінші кезең. Алтыншы кезеңіміз салмақты кезең. Әрине, жинаған, терген, түсінген біліміміздің бәрін бағалайтын, сараптайтын кезең. Ол 6-шы кезең. Бағалау деп аталады. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, біз әрбір сабақ сайын алтын ережені азық етіп, өзімізге қару етіп отыратынбыз. Алтын ережені айтып, есімізге түсіруге қалай қарайсыңдар? Жарайсыңдар. Ендеше кезек алтын ережеде. Уақыттың бос өткені, өмірдің бос кеткені. Жарайсың. Ойдың алғырлығы мен қайраттың іскерлігі бәрінен де керемет. Жарайсың, Марал. Аружан. Абай атамыз айтқандай, міндет түрде күнде аз да болса, міндет борышын атқару тамаша іс. Керемет. Біздің мақсатымыз ОБТ-да жоғары нәтижеге қол жеткізу. Жарайсың, талабыңа нұр жаусын, арманың орындалсын. Құнды пікірге құлақ ас. Керемет. Біздің сыныптың ұстанымы бар еді, осы топтың. Шығармашыл, білікті, алғыр, талапты топтың ұстанымы қандай екен? Ұстанымымыз ізден тағыда, жеткізсін деп бағына. Керемет. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәтін талдау негізінде оқу сауаттылығына дайындаудың тиімді жолдары. Сабақтың мақсаты оқушының білімін қолдау негізінде түрткі болу, сынақтан өткізу, басқаға бағыттау сұрақтарын қою арқылы оқушының білім-білік дағдыларын қалыптастыру. Осы мақсаттың негізінде күтілетін мынандай алға қойған нәтижелеріміз бар. Мәтіннің түрлері туралы ұғым қалыптасады, мәтінді оқып талдай білуге дағдыланады, оқу сауаттылығына деген қызығушылықтар артады және ОБТ-да жоғары нәтижеге қол жеткізеді. Сабағымыз 3 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең ой түрткі, ой таразы, ой қазына деген 3 бөлімнен тұрады. Ой түрткі кезеңінде қайталау білім анасы деп қойған себебі балалар сендерге өткен сабақтағы алған білімдерімізді еске түсіріп зерделейтін боламыз. Бірнеше сұрақтар қойып, ашық сұрақтар, сол сұрақтарға жауап бересіңдер. Мәтін дегеніміз не? Жақсы, Аружан. Мәтін дегеніміз бірнеше сөйлеммен, сөз тіркестерден құралған сөйлемдер тобы. Керемет. Мәтіннің қандай түрлерін білесіңдер? Мәтіннің негізгі 3 түрі бар: пайымдау, сипаттау, әңгіме. Жақсы. Ой, дәл, нақты жеткізетін стильдің түрі. Қалай аталады? Ғылыми стиль. Келісесіңдер ме, балалар? Жақсы. Дидарластық, полемикалық, көпшілікке арналған сөз қай стильге тән? Аружан? Ауызекі сөйлеу стиліне тән. Жарайсың. Тақырыбы жағынан өмірдің әр саласын қамтитын стиль қандай стиль? Тақырыбы жағынан өмірдің әр алуан тақырыптарына. Темірлан? Жақсы. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні қалай аталады? Байсар? Мақал. Ал ойды ишаралап, тұспалдап, астарлап жеткізу қалай аталады? Ажар? Мәтел. Жарайсың. Енді тағы жанама бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ауызша да, жазбаша да жарияланатын стильдің қандай түрі еді? Ауызша да, жазбаша да тарайды, бізге жетеді. Публицистикалық стиль. Жақсы, жарайсың. Көбінесе үндеу, насихаттау ретінде келеді. Жарайсыңдар. Келесі осы алған білімімізді тиянақтап кету мақсатында ойлан, жұптас, талқыла әдісі арқылы
сендерге алынған тест сұрақтары негізінде бірнеше сұрақтар береді. Яғни сендер тесттерді мағыналық қарым-қатынасына сәйкестендіресіңдер. Ендеше мен сендерге мынандай қағаздар үлестіріп беремін бірінші топқа. Екінші топқа үлестіріп беремін Маралдың тобына. Ақмаралдың тобына. Ойлан жұптасы әдісі арқылы балалар тест тапсырмалары бойынша мақал мәтелдердің мағынасын стильдеріне сәйкестендіресіңдер. Сосын екі топтан бір оқушы шығып, тақтаға дұрыс нұсқаларын көрсетеді. Топ бір-бірін бағалайды. Бұл алынған сұрақтар сендерге. Темірлан тақтаға мүмкін жазасын. Шыға ғой тақтаға. Мына топтан кім шығады? Амина тақтаға. Ашып отырсаң, біз тексерсек. Біріншісі Д болады. Келісесіңдер ма? Біріншісі Д. Екіншісі Е. Үшіншісі В болады. Төртіншісі мына тақтадан қарасаңдар. А болады. Бесіншісі С. Болды. Жарайсын Темірлан. Енді бірінші топтан Темірланды тексеретін оқушылар ма екен арамызда? Амина, келе ғой. Рахмет Темірлан. Бар келме. Енді осы жерде дұрыс. Келсесіңдер ма топ мүшелері? Жақсы. Келесі тапсырмаға назар аударсаңдар болды. Енді бұл жерде мақал мәтелдер емес, стильдің түрлеріне байланысты келеді. Осы жерде қарап жұптасып бірге жауапты бересіңдер. Шығыс ұлына хат деді. Біз төменгі сыныптарда да шығыс ұлына хат оқығанбыз. Баубек Бұлқышевтың шығармасы. Естерінде ме? 8-ші сыныпта ұмытпасам, сендер өткен боласыңдар. Келдік пе? Бітірдік пе балалар? Енді Аружан сенің тобыңнан кім шығады? Әмір? Қатты даусыңды шығарсаң болады ма? С болады. Қарап отырамыз, топ мүшелері. Д болады. Әмірдің жазғаны дұрысын кім нақтылап кетеді? Асем. Асем бар. Темірлан келе ғой. Бүгін Темірлан сабақта өте белсенді. Жарайсың Темірлан. Біріншісі В болады, дұрыс. Екіншісі А болады, дұрыс. Үшіншісі Е болады, төртіншісі С. Бесіншісі Д. Дұрыс. Жарайсың Темірлан. Керемет. Талаптарынан нұр жаусын балалар. Осы жерде мен тағы да жанама сұрақ қойғым келіп тұр сендерге. Сендер қателескен боласыңдар, бізге сексеуіл туралы естеріңе ме келген? Сол кезде гүлінің түсі қандай деген? Сендер жасыл дедіңдер, бірақ бізде ол
жасыл немесе күлгін деп шатасқан боласыңдар. Негізі дұрыс жауабы сексеуілдің гүлінің тұқымының түрі қызыл болатын. Жарайсыңдар. Балалар, сабағымыздың екінші бөліміне де келіп жеттік. Екінші бөлімі ой қазына деп аталады. Ол үшін біз оқу сауаттылығы бойынша мәтін сұрақтарын шешудің 7 жолы әдісін пайдалана отырып, алдағы уақытта мәтінмен жұмыс жасайтын боламыз. Ол үшін назарларыңды экранға аударып келеді. Мәтін сұрақтар оқығаныңызды түсінуді қажет ететін сұрақтар болып табылады. Кітап оқуды әдетпен алдырған болсаңыз, мәтін сұрақтарды шешу сізге қиындық тудырмайды. Дайындық барысында кітап оқуды қолға алу қажет, және оны уақытты жоғалтады деп ойламау керек. Кітап оқу сіздің түсіну және тұжырымдау қабілетіңізді дамытқандықтан, тек мәтін сұрақтарды ғана емес, барлық пәндерден сізге көмекші болады. Әрбір істің жеңіл жолы бар. Мәтін сұрақтарды шешудің қандай жеңіл жолдары бар? Міне қазір сол туралы айтатын боламыз. Бірінші әдіс. Мәтінге байланысты берілген сұрақтың тапсырмасынан бастау. Бір істі бастағанда, оны қандай мақсатпен жасап отырғанымызды білсек, жұмысымыз жеңілдейді. Сол себепті, алдымен сұрақтың тапсырмасын оқысаңыз, мәтінді оқып жатқанда автоматты түрде адамның миы оны түсінуге және шешуге бейімделіп оқитын болады. Тіпті мәтінді оқымас бұрын, алдымен жауап нұсқаларына көз жүгіртсеңіз, мәтінде не туралы айтылғанын және сізден не сұрақ тұрғанын оп-оңай түсіне аласыз. Екінші әдіс. Сұрақтың тапсырмасын және сізден не сұрақ тұрғанын жақсылап түсініп алыңыз. Кейде сұрақтың тапсырмасында айтылмаған, берілмеген, жатпайды секілді болымсыз тапсырмалар кездеседі. Мұндай болымсыз сұрақтарға абай болыңыз. Асты сызылған сөздерді де мұқият оқыңыз. Үшінші әдіс. Барлық жауап нұсқаларын міндетті түрде қарап шығыңыз. Кейде А жауап нұсқасы шатастырушы болуы мүмкін. Мәтінге байланысты жауап нұсқасы болуы да ықтимал. Бірақ басқа да жауап нұсқалары мәтіннің мағынасын одан да жақсы түсіндіре алатынын мұқият оқығанда байқай аласыз. Сіз А нұсқасын асығыс белгілеп жіберсеңіз, емтиханнан соң бұл қателігіңізді түзету кеш болады. Төртінші әдіс. Сұрақтарды өзіңіздің ыңғайыңызға қарай емес, сұрақта сізден не сұрап тұрғанына қарай тұжырым жасаңыз. Мәтіндегі ойды түсінбеуіңіз мүмкін, бірақ сізден не сұрап тұрғаны маңызды. Себебі сұралған нәрселер мәтінде айтылғандар болып табылады. Бесінші әдіс. Ұзақ, көлемді тапсырмалардан қорықпаңыз. Сұрақтың ұзақтығы мен қиындығы көбінесе бірдей емес. Беттің жартысын алатын сұрақтар басқаларға қарағанда әлдеқайда жеңіл болуы мүмкін. Ұзақ сұрақтарда көбінесе оқиға беріледі де, оны көз алдыңызға елестетіп, есте сақтау өте жеңіл болған үшін сұрақты оп-оңай шешесіз. Алтыншы әдіс. Мәтіннің негізгі ойы әдетте соңғы сөйлемдерде келеді. Айрықша жағдайларды есептемегенде, мәтіннің негізгі ойын соңғы сөйлемнен іздеңіз. Жетінші әдіс. Соңғы және ең маңызды әдіс. Мәтін сұрақтарды барлығы шеше алады, бірақ маңыздысы сізге берілген уақытта шешіп үлгеру. Сол себепті тәжірибе жинап, тез шешуді үйрену өте маңызды. Тәжірибе жинау үшін белгілі бір тәртіппен сұрақ шешуіңіз керек. Ендеше сізге ұсынысымыз күн сайын кем дегенде 20-30 мәтін сұрақ шешу. Балалар, оқу сауаттылығын шешудің тиімді жолдарына 7 әдіс сендерге түсінікті деп ойлаймын. Тыңдаған 7 әдістің кім тестте қай әдісті тиімді өзіне жұмсап қолданып жүр? Кім қай әдісті өзіне қару етіп жұмсап жүр тест барысында? Тәжірибе барысында. Иә? Ақмарал? Мен тест уақытында ең алдымен сұрақтарға мән беремін. Алдымен сұрақтарды оқып алып, содан кейін мәтінді оқысақ өзіңізге тиімді. Жарайсың. Иә, Рушан? Осы айтылған әдістердің ішінде мен екінші әдісті көбінесе қолданамын. Мәтінді оқымас бұрын мен көзіме қай сөздер ерекше көрінеді, асыл сызылған немесе қарамен берілген сөздер болса, ең алдымен соған назар аударамын. Жарайсың. Ендеше балалар, біз осы 7 әдісті басшылыққа ала отырып, бүгін сендермен мәтінмен жұмыс жасайтын боламыз. Ол үшін біз тыңдап отырған 3-тік әдіс арқылы мәтінмен жұмысты жасаймыз. Сендерге берілетін мәтін мына жерде ойлан жұптас талқыла деп аталады. Бұл жерде мәтінді мен сендерге бірнеше бөліктерге бөліп беріп отырмын. Сендер мәтіннің
мазмұнына, мәтіннің реттілігіне байланысты мәтінді жинақтайсыңдар. Шешені ретінде негізгі ойды анықтайсыңдар. Тілші ретінде қарсы топқа сұрақтар дайындайсыңдар. Хатшы ретінде осы мәтінге сүйене отырып, бірнеше тест сұрақтарын әзірлейсіңдер. Тапсырма түсінікті ме? Жақсы, сендерге мынандай мәтін берілді. Тақырып өздерің ажыратасыңдар. Темірлан, сендердің топтарыңа осы, тыңдап отырған үштік әдіс арқылы мына жерде бірнеше мәтінді бөліктерге бөліп бердім, соны реттейсіңдер. Тақырыбына сәйкес. Тақырыбын анықтайсыңдар, стилін анықтайсыңдар, мәтін қандай жанрда жазылғандығын анықтайсыңдар. Автокөлік туралы бесіншісі болды. Болды қапай. Жарайсың, Темірлан. Аружанның да тобы болған сияқты. Шешені ретінде кімді тағайындап отырсыңдар? Кім сөйлейді бүгін топта? Жақсы, Маралды тыңдайды ендеше. Марал, сөз кезегі өзінде. Туған жердің қадірін туғалы түзге шықпаған елдің адам қайдан білсін? Туған жердің қадірін алыс жерге ұзатылғана талай жыл өткен қыз білмесін, кім білсін? Туған жердің қымбатын ғылым іздеп, шет жайлап, кітап қарап сарылып, көзінің майын тауысқан, көшенің шаңын көп жұтқан шәкірт білмесе, кім білсін? Туған жердің артығын жазатайым істетіп, күштілерге күш етіп, еріксіз елден айырылған, шеттен дәмі бұйырған, жаттан сыйлау көрмеген ер білмесе, кім білсін? Туған жердің асылын қараңғы үйге қамалып, қаранан мен қарашай жүрегін кесіп жатқанда қазы, қарта, сары қымыз бір бұрышын көзінен есіл елін сағынған, бір көруге зар болған тұтқын білмесе, кім білсін? Туған жердің қадірін әлеуметтік ісіне басын байлап жегілген, қағаз кемірген, күйіп пісіп көбелек боп, еңбегінің жемісін көрсем-ау деп телмірген, тар көшемен тар үйде бойы бір сергіп көрмеген, азамат білмей, кім білсін? Ыстық қой шіркін, туған жерге жеткенше, қайтып дәтің шыдайды. Кім сағынба сөз қағын, кім сүймеген өз жерін? Сүймесе сүймес зердесіз, шерсіз жүрек, түлеу бөлек жетесіз. Туғалы ұзап шықпаған, бауырмал әжесінің бауырында еркелеп өскен, үлбіреген балапан жүректі қарт қожа қайтып сүймесін. Қарт қожа туған жерін жанындай сүйеді. Туған жер еске түскенде, іші бауыр елжіреп, өртенгендей күйеді. Еліне кетуге ұшарға қанаты болмайды. Керемет. Осы біздің топқа берілген тақырып туған жерге деген сағыныш туралы болғандықтан, біз өзіміздің тобымызбен келісе отырып, осы мәтінге туған жерге сағыныш деген ат қойып отырмыз. Керемет. Туған жерге сағыныш деп мәтіннің тақырыбын қойып отыр екен. Келісесіңдер ме балалар? Жақсы. Осы автордың туған жерге деген сағынышы осы мәтінде риторикалық сұраулы сөйлемдер арқылы берілген. Және де біздің мәтін 6 азатшылардан тұрады. Келесі кезекті мен өзім сыныптасым Алаярға берсем. Алаяр яғни бізде тілші ретінде сұрақтар қояды қарсы топқа. Мәтінді тыңдадық,
түсіндік. Мен тілші ретінде бірінші қояр сұрағым, мәтіннің стилін анықтаңдар. Мәтіннің стилі анықтаңдар. Негізінен бұл мәтіннің стилі публицистикалық стиль. Әбден дұрыс. Екінші қояр сұрағым, автордың туған жеріне деген сағынышы қай аса жолда көркем көрінеді? Көркем көрінеді. Негізінен автордың бұл туған жерге деген сағынышы 5-ші асат жолдан байқай аламыз. Ол ыстық қой шіркін туған жерге жеткенше қалай дәтің шыдар деген сөздер. Бала Қартқожаның туған жерге деген сағынышын осы асат жолдан аңғаруымызға болады. Жарайсың. Балалар отыра ғой, жарайсың. Тыңдап отырған үштік әдіс арқылы мәтінмен жұмыс жасау негізінде төмендегідей тапсырмаларды естеріңе салып өтсем. Мәтінді тақырыпсыз беріп оқыту бүгінгі орындалатын жұмыс. Мәтіннің мазмұнын қысқаша айту, мәтінге толық ат қою, мәтінге қатысты мақал-мәтелдерді айту, мәтін бойынша бірнеше ашық сұрақтар әзірлеу. Ендеше екінші топқа кезекті берсем. Бағана берілген мәтін бойынша осы тапсырмаларды орындаймыз. Я, Ақмарал? Негізінен атқа міну мәдениеті мен жылқы шаруашылығы жер жүзіне ұлы даладан тарағаны тарихтан белгілі. Еліміздің солтүстік өңіріндегі энеолит дәуіріне тиесілі Ботай қонысында жүргізген қазба жұмыстары жылқының тұңғыш рет қазіргі Қазақстан аумағында қолға үйретілгенін дәлелдеді. Автокөлік қозғалтқыштарының қуаты әлі күнге дейін аттың күшімен өлшенеді. Бұл дәстүр жер жүзінде салт аттылар үстемдік құрған ұлы дәуірге деген құрметтің белгісі. Біз әлемнің барлық түкпіріне ежелгі қазақ жерінен тараған осынау ұлы технологиялық революцияның жемісін адамзат баласы 19 ғасырға дейін пайдаланып келген ұмытпауға тиіспіз. Жарайсың. Ақмарал, шешен ретінде топта кім бүгін сөз алады? Өз кезегінде Ажар. Ажар. Негізінде шешен ретінде бұл мәтіннің негізгі идеологиясын тоқталатын болсақ, негізінен атқа міну мәдениеті мен жылқы шаруашылығы жер жүзінде ұлы даладан бері сонау тарихтан тарағаны бәрімізге мәлім. Негізінен бұл мәтін 6 асат жолдан тұрады және біз топпен ақылдаса келе отырып, бұл мәтінге атқа мінгізу мәдениеті деген тақырып қойды жөн көрдік. Мына сұрақты қойып кетуді жөн көріп отырмын. Атқа мінгізу деп қалдыңыздар. Атқа мінгізу ұлы даланың 7 қырының бірі. Осы кезде біз ұлы даланың 7 қырын атап кете аламыз ба, балалар? Я, Рауан? Біріншісі ұлы жібек жолы. Бәрекелді. Екіншісі Қазақстан қызғалдақтың отаны. Үшіншісі аңсыры. Керемет. Төртіншісі Қазақстан металлургияға бай ел. Жақсы. 5-шісі ұлы дала тұлғалары жайлы. Ажар? 6-шысы атқа мінгізу. Атқа мінгізу мәдениеті. Және соңғысы Алматы алманың отаны. Бәрекелді, жарайсыңдар. Шешен ретінде сөзімізді, ойымызды түйіндедік. Енді хатшы, тілші ретінде кім сөз бастайды сіздердің топтарыңыздан? Яғни бірнеше сұрақтар, ашық сұрақтар қоясыздар қарсы топқа. Хатшы ретінде қарсы топқа қояр сұрақтары. Мәтіннің стилі қандай? Жоқ керек. Мәтіннің стилі публицистикалық. Дұрыс. Екінші сұрағым, атқа мінгізу ненің символына айналды? Атқа мінгізу ненің символына айналды? Атқа мінгізу 19 ғасырда көшпенділердің символына айналды. Дұрыс. Соңғы сұрағым, жылқыны ең алғаш еліміздің қай өңірінде қолға үйретілді? Ботайлықтарда ол солтүстік тұрақта. Солтүстік Қазақстанда. Жақсы. Жарайсың. Рахмет. Сабағымыздың 3-ші кезеңі ой қазына деп аталады. Ой қазына бөлімінде балалар алдағы уақытта мәтінмен тиімді жұмыс жасай білу үшін мәтіннің 3 түрін біз еркін, жетік меңгеруіміз керек. Сондықтан мен сендерге артық болмас білгенің деп мына бір кестемен жұмыс жасауды жөн көріп отырмын. Мәтіннің анықтамасы, сұрақтары, құрылымы, мысалдары берілген. Сендер мәтіннің анықтамасы деген жерге сұрақтарын, құрылымын, мысалдарын рет-реті бойынша қойып шығасыңдар. Кім анықтамасына шығады? Аружан? Мәтіннің үш түрінің анықтамаларын сәйкестендірейін. Бірінші әңгімелеуге бізде оқиғаны ретімен баяндайтын мәтін әңгімелеу мәтіні деп аталады.
Ал сипаттауға зат немесе құбылысты суреттеп сипаттайтын мәтін сипаттау мәтіні деп аталады. Дұрыс. Ал оқиға құбылыстардың себебін дәлелдейтін мәтін пайымдау мәтіні деп аталады. Келісесіңдер ме? Сұрақтарын кім ретімен қойып шығады? Амина, келе ғой.